Sayınlar, 6. sınıf okuyucuları, bir şansınıza hayırlı gün. Kezekti sabahımız 5. sınıf takırıbın kaytalau teñdeuler. Sabahımızın maksatı teñdeulerdi şeşu me mätin esepterde teñdeu kuru arkalı şeşu joldarın eske tüsürüp jäne soğan koldanuu arkalı esepter şıgarabız. Ara karay, birinci en karapayım teñdeuden bastayık biz. Берілген теңдеуді шешу үшін белгісіз айнымалы теңдіктің сол жағында, ал нақты сандар оң жағына өтіп кетеді. Сонымен 2 қосылған 8,34 тең болады 10-ға. Енді ары қарай екісіні сол жақта қалады, жаңа айтқан бойынша 10 өзгермейді. Ал мынау былай қарап азайтуға өтеді. 8,34. Демек x-ымыз тең шығады ма екен бір бірімен ойласақ 1,66 болады екен. Ары қарай тексеруді орындаймыз. 1,66 қосылған 8,34 тең болу керек 10-ға. Егер қосып көрсек, шынында да 10 шығады екен. 10 мен 10 тең. Демек жауабы бізде болады 1,66. Келесі. 2 қосылған 27,9 тең болады 52-ге. 2 тең 52-ні азайтамыз 27,9. Ендеше 2-сіңіз тең. Мына жерде 52-ні кішкене бөліп жіберейік енді. 51 бүтін нанның бөлімінде не тұр, соған байланысты 9,9. Азайтылған 27 бүтін 9,8. Енді 51-ден 27-ні азайтсақ 24 бөлімдегі 9 өзгеріс. 9,8-ді азайтамыз 1. Ары қарай тексеруді орындайсыздар, не жауабын жазасыздар. 24 бүтін 9,1. Келесі. 2 қосылған 71,13,6 тең болады 72-ге. Ендеше x-іміз тең 72 азайтылған 71,13,6-ға. Сонымен x-іміз тең мына жаңағы мына жердегі 52 сияқты бөліп жіберейік. 71 бүтін енді мынаның бөлімінде не тұр? 13 тұр. Ондай болса мен 13 деп жазамын. Азайтылған 71 бүтін 13-тен 6. 71-ден 71-ді азайтсақ 0, демек бөлшек 13 өзгеріссіз бөліміндегі. Енді 13-тен 6 азайтсақ 7. Ары қарай тексеруді орындаймыз, сосын жауабы деп жазып қоямыз. 13-тен 7 дегенді. Келесі көбейтуге қатысты және бөлуге қатысты теңдеулер екен. 7,52 тең болады 35,88-ге. Ендеше x-іңіз тең, оң жағындағы өзгеріссіз 35,88. Енді мына екеуі көбейту болып тұр деген сөз, былай қарай бөлу болып өтеді 7,05-ге. Енді x тең, мына екеуін бөлетін болсақ бізден шығады 4,784 шығады екен. Ары қарай тексеру жауабы. Үшіншісі 7,3,2 тең болады 46,9-ға. Сонымен x-іміз тең 46,9 бөлінген, енді мынаның жаққа бөлу болып өтеді, көбейту болады. Енді осы жерден бірден бұрыс бөлшек айландырып кетейін. 3-тен 21, оған 2-ні қосамыз 23. Сонымен x-іміз тең 46,9 көбейтілген. Мынау енді кері санмен түседі. 23-тен 3 болып. Сонымен x-іміз тең мына екеуін көбейтеміз. 1,078 шығады. Ал мына екеуі әрине 27. Ал мына алым бөліміне бөлініп көбейте саламыз. Ары қарай тексерумен жауабы. Келесі.
2 kız bölüngen 12 bütün 13'ten 4 teng boladı 160'tan 39 dedi. Şimdi şey x'imiz teng boladı. Oñ jağındağı 160'tan 9 aldımen öz orında turu kerek. Şimdi mınav bölü bop kelesi jaqqa ötedi. 13 12 men 13 bölüsüp 156 4 bolsa 160. Evet. 160 boladı ekan. Так, мына мен жерде бөлү болуп турду. Мына жакка демек көбөйтүү боюнча деди. Көбөйтүү болуп деди. Сонун x'imiz тең. 160 менен 160 кыскартып жиберейик. 13 менен 39 мына жерде 3 болот. Мына x'imiz 3 чыгат экен. Ары карай текшерүүдү орундайбыз. Келеси бизде муздуктун эң үлкөн кабыгы Сибирге орналашкан дейди. Yani o 0,112 azaltılan 10 ten 0 tengeunun tübürü men tübürü deydi. Metr men alıngan da alıngan deydi. Sibirden Sibirdegi muz kalıngdığın tabu kerek eken. Yani mına berilgen tengeuni şeşu kerek degen söz. 0,112 azaltılan 10 ten 0. Al men 10-du ötküzüp alayık. Sonra 0,112'siniz ten boladı. Onda. Şimdi x'i tabu için x'in özünü yazarak tiyin 10 bölünge 0 bütün 100'den 1 mi var ya? Bunun yanında 100'den 1 de bölçekten yazıp gideyim. O ayrıq dolu için. Sonra bizde x'imiz tiyin 10 kuvvetli. Şimdi bana kere sanmen alıp üstü 1'den 100. Şimdi 1'ge bölsen 1'e bölü. Yani 10 min 100'nin kubikmesi miydi? No. Şimdi bana şimdi ne dedi? Metr hesabımen alınğan dedi. Demi? Metr deyip sonra yazıp koyamız. Tak, ma hesabımızda. Bu şey oturak. Kelesi indirdi. Muzluktan yer betinden 15% құрайды дейді. Жалпы жер көлемінің, жер бетінің 15% мұздық екен. Және Қытайда, Канадада, Аляскада және Сібірге кездеседі. Жер бетінің ауданы 510,2 миллион квадрат километр болса дейді. Мұздық қанша миллион шаршы километрді алып жатқанын табуымыз керек. Енді мына жерде санның пайызын табу деген тақырып болды 5-ші сыныпта. O kezde qaytarıp edik sanın payızını tapu üçin köbeyte salatımız, yani 510,2-ni köbeytemiz 15%-ga. 15% deyip payızını yazıp oturayın. Şimdi 15% degenimiz bizde ne edi? 510,2 köbeytilgen bul degen söz 100'den 15 degen söz. Şimdi osu köbeytüdü orındaymız. Мына экеуін алдымен 5-ке қысқарып жіберіңіздер. Бұл 20 болады. Сонымен бұның бәрін орындаған кезде бізден шығады екен. 76,100'ден 53 миллион дегені бар. Оны соңына жазып қояйын. Миллион километр квадрат. 76 миллион дегенде бизде Казакстанда 2 миллион 700 миң болатын болса, Казакстанда 28 елді мұз басып жатыр деген сөз ғой. Жауап мынау емес бірақ анда. Негізі мынау. Екі жүздің 35 пайызын табу керек. Жаңағыны айттым, санның пайызын тапқан кезде соған көбейте саламыз деді. Демек 200-ді көбейтеміз 35% бағана айттым мен 100-ден
35 деп жазуға болады деп. Мына 2000-ден 2000-ге қысқартып жіберсек, мына 2-ні көбейтсе, сізге 70 болады. Мынау да дәл сол сияқты. 88-дің 200% дейді. 88 көбейтілген 100-ден 200. Мына 2000-ді алып тастап, мына 2-ні көбейтсек, 176 болады екен. Енді мына жерде 132-нің 95% деген сөз 100-ден 95. Енді мына екеуін алдымен 5-ке қысқартуға. Сонда 132 көбейтілген 20-дан 19 болады екен. Енді мына екеуін 2-ге қысқартайық. Сонда мына жерде бізде не шығады? 66 шығады. Мына жақта 10 қалады. Енді мына 10 тұра берсін. 66 мен мына 2-ні көбейтсек 1254 болады. Енді оны 10-ға бөлу оңайырақ. Мына бір алдыға жазып тастаймыз. Енді 125.4 болады екен. 25% 30-ға тең. Енді мынаны біріншісін былай түсіндірейін. Белгілі бір x деген санның 25%. 25% деген мен бағанадан бері 100-ден 25 осылай жазу керек деп айттым енді. Сол 30-ға тең екен. Енді осы жерден сіз мына жердегі санды табуыңыз керек, бұл қандай сан деген нәрсе. Сонымен x-іңіз тең болады 30-ды бөлесің енді жаңағы 100-ден 25-ке. Мына екеуін қысқартып жіберсеңіз, сонда x тең 30 бөлінге 4-тен 1 болады. Енді мына кері санмен ауысып түседі. x тең 30 көбейтілген 1-ден 4, ол да әдетте 4. Демек x тең неге болады? 120. Енді қараңыз, мынау біраз ұзақ жол болып кетті, сіздерге түсіндіру үшін осыны шығардым. Енді мынау бізде негізінен пайызы бойынша санды табу деген. Жаңағы санның пайызын табу болды, ал мынау пайызы бойынша санды табу. Санның пайызын тапқанда көбейттік, ал мына жерде енді бөлу амалын қолданса сандар жеткілікті сіздерге. Яғни ол қандай? Екіншісі мысалы, 100-ді бөлесіздер 100-ден 74-ке. Болды. Осы жерден өзі сіздерге шығады. Яғни мына жерде мынау мына екеуін қысқартып жіберейік алдымен. 37 50 болсын. Мына жаққа 100 көбейтілген, мына жақта 50, мына жақта 37. Енді 5000-ді 37-ге бөлеміз. Сол кезде 135.37-ден 5 болады екен. Енді мына жерде 200% 402-ге тең деді. Демек 404-ті бөлесең жаңағы 100-ден 200-ге. Мына екеуін алып тастасақ, бізде 2 қалды дейміз. Мына 404-ті 2-ге бөлсек, әрине 202. Берілген өрнектердің мәні ғарыш алаңы туралы мәліметтерді береді дейді. Біріншісін шығарайық алдымен. Сосын үшіншісін шығарып береміз. Алдымен біріншісі 323 санының 19-дан бірі дүние жүзіндегі ғарыш алаңдарының санын білдіреді екен. Енді әлем бойынша, бүкіл дүние бойынша қанша ғарыш алаңы бар екен, соны бүгін білетін боламыз. 323-ті көбейтесің деген сөз ондай болса, 19-дан 1-ге. Екеуін қысқартып жіберсеңіз 17. Бүкіл әлем бойынша 17 мемлекетте ғарыш айлағы бар екен. Біздің елде соның қатарында деген сөз сонда. Келесі енді үшіншісі не дейді? 60% 742.2 болатын сан дейді. Байқоңырдан орбитаға қанша ғарыш
zımıran uçkandığını gösteriyor ekan. Endi bol sanın payızını tabu köbeyte salamız. 742 bütün ondan 2'ni köbeytemiz 60 payızga. 60 payız degenimiz bizde ne? Tek. 60 payızı anday bulat insan. Ha, jürü. Payızın berip turuptu, demek bunu bölemiz. 60 payızı deyip tur. 60 payızga bölemiz. 60 payızı bana aytkan endi. Payızı kalay jazu kerek ne? Yani 742.2 бөлінген мына жерде бізде 100-ден 60 нөлдерін қысқартып тастай қалдым. Мына екеуін қысқартсақ бізде 3-ден 5 болады. Ары қарай 742.2 көбейтілген 3-ден 5 мына жаққа ауысып түседі. Енді мыналарды қысқартайық. Так, мына жерде 2 1 kaldı 4 4 2 kaldı 2 7 4 daha da 1 kaldı 4 onu mınağın 5'ke göbetçürek mınağın 1 kaldı degen sözü sonra 7 3 2 1 de 237'ye қалған 2-4-ші сіздерге қалды. Тек 4 бұрыштың бір қабырғасы 17.9 см, екінші қабырғасы одан 6.3 см кем. Осы тек 4 бұрыштың периметрін табыңдар дейді. Ең алдымен тек 4 бұрыш дегеніміз қандай дүние? Периметрі. Алдыңғы сабақта да, осының алдында сабақта да айтқанымыз туралы. Мынау бізде А болсын, мынау бізде Б болсын. Периметр тең болады екі еселенге а қосылған б деген формуламен. Енді қараңыз, мына бір қабырғасы 17.10-нан 9 дейді. Екінші қабырғасы осыдан мына б жаңағы адан 6.3 сантиметр кем дейді. Енді мен алдымен бұны тауып алайын. Б тең A'nın orunda 17.9 azaytılgan 6.3. Tab, bu ikiyin bir-birinden azaysak, bu yerde 6 1 1 11.6. Şimdi perimetreden formulasından iki silingen A'nın orunda 17.9 qosulgan B'nin orunda 11.6 degen söz. Şimdi perimetremiz 2 көбейтілге. Та мына екеуінің қосындысы 29.5. Енді оны 2-ге бөлсек 30-ға бірі жетпей тұр деген сөз ғой да. Жартысы жетпей тұр. Яғни 59 болады. Енді бізге бірлігі қандай еді? Сантиметрмен бірлігі. Ары қарай енді үшіншісін өздеріңіз екіншісімен қосып шығарасыздар. Берілген жолдың формуласы, яғни жол дегеніміз жылдамдық пен уақыттың көбейтілісі. Енді жылдамдық беріліпті 50 км сағатына дейді, ал уақыт 3 сағат 15 минут болғанда жүрген жолды табу керек екен бірінші рет. Сонымен ары қарай кеттік біз. Бізде ең бірінші анықтап алатын нәрсеміз мынау. Т дегеніміз уақыт қой, 3 сағат дейді. 15 минут дейді. Енді 3 сағат 15 минут дегенде біз мына жердегі жылдамдық бізде сағатпен берілгендіктен, бұны толықтай сағатқа айландырып аламыз. Яғни 15 минут қанша сағат болады дегенді табу үшін мен 15-ті 60-қа бөлуім керек. Сонда менде болады 4-тен 1, бұл әдетте 0.25. Енді оның алдында 3 сағаты бар. Демек сағат уақытыңыз 0.25 деген сөз. Енді бізге жолды табудың формуласы бар.
Çıldamlıkta uaqta kubitesin. Çoğul ten 50 kubitilgen janağı 3,25. Demek yolumuz bizde kança bop çıkadı? 162,5 kilometre o ya. Kilometre bop çıkadı iki. Şimdi ara gıray ikincisinde yol verilip dur. Mesela 180. Vakit 2 saat 30 minut dedi. Olsun ona 30 minut sizdir. Saat kaylandır olasıdır. Şimdi o 2 saat 30 minut. 30 minut yine de ticaret saatte sonra 2,5 saat deyin söz. Sonra yine ara gıray formalarının oranına koyup çıldamlıkta daha olasıdır. Şimdi 100 kilometre 60 binin yürüptü. Şimdi vakti tabu gerek. Şimdi vakti tabu gerek. O sizlerin işlerinizi yaradı. K teng boladı. M köbeytü B formulası koldanıp dedi. K degenimiz konu eken. M degenimiz mölşer, B degenimiz bağası deydi. Yani bir kartop deyip oylasanız bir kartoşka deyip. Şimdi de 3 kilogram degenimiz 3 gün orun B degen söz. 1 kilogram kartopunuz 100 denge deseniz o sizde bağası oladı. Mölşer jana 3 oladı. Bunlar qara qını 300 denge bulup deyin sektan gibi olur. Şimdi 20 dana jene 40 dengeden tabu gerek. Buna jerge men biteyim. Kon ten ma kubetilgen bol oldu o ya. Şimdi kadir sizler esepteu barısında mına mölşerin suraytın bolsa onda jalpı kundu bölesizler bağaga. Eğer de bağanı sürayduğun bolsa, jalpı kundu bölesizdir mölşerine. Neki osu üşün austurup koldana berseniz, mince de bärin tabıp alasızdır. Misal mince de mana tabu kerek dep tur, mana jerde bana tabu kerek dep tur, mince de kana tabu kerek. Osu üş formalarını ordan austurup koya beresizdir. Men üçüncüsünü körsete ketein. Konu berilgen, mölçeri verilgen bağasını tabu kerek. Men bizde baga degen formulasını jaza salam. Bu teng onda bolsa 4230 al mana jakta 6. Endi kıskartıp jöreyik. Mana jerden 7, mana jerden 0, 5, mana 1. Yani 705 teңге деген сөз. Солай эсептей бересіздер қалған. Периметр 1,8 дестиметр. Ал қабырғасының әр қайсысы 0,5 дестиметр болатын үш бұрыштың үшінші қабырғасын табу керек. Екі қабырғасының әр қайсысы деп, демек бұл тең берілі үш бұрыш. Екі қабырғасының да екі қабырғасы тең деген сөз. Мынау екеуі жаңағы 0,5. Biz buna jağandır A deyken olsak, minimal da A bulat, minimal B olsun. Şimdi bunun perimetre ne getirin? A qosulğan A qosulğan B. Yani naqtırıp, çinap yazatın olsak, bu 2A qosulğan B deyken söz. Şimdi perimetre 2A, 2 kubetilgen 0,5 qosulğan B. Bu mende 1,8 deyip berip tur perimetrini. Şimdi mana ekeunin kubetinisi bizde 1 bolat. 1 qosulgan B teng bolat 1,8ge. Endişe B teng 1,8 mana 1-ni jaqqa azaytırıp ketedi. Sonra B teng bolat 0,8 birligi destimetr. Deyip taba salar ekenbiz. Şimdi ikinci
Üçburçtun perimetri 3,4, bir qabırğası 1,4. Qalğan iki qabırğasını tapdık. Endi sizlerge mana yerdegi onu berip qoydu. 1,4 deyip endi A'nı qança deyip sorap tur. Osı yerden orına qoyıp özleriniz tavıp alasızlar. Perimetrdin orına 3,4'ti qoya salasızlar. Sonra bugünkü teңгейлерге қатысты сабағымыз бүгіндікке осы жерге дейін. Келесі сабақта кездескенше аман сау болыңыздар.